Қазбек Әбу. Жасым 26-да. Қазір Алматы қаласында. Негізі Түркістан облысы Жетісай қаласының тұрғынымын. Өнеріңіз? Өнерім? Әнші? Алматыға 2011-де келдік. Енді келе салып мұнда енді жағдайымыз қатты мәз болған жоқ. Мойкада жұмыс істедім, автомойкада. Көлік жуумен айналыстым, құрылыста жұмыс жасадық. Бірақ іштей сол барлық бәрібір өнер. Ән айтқым келеді, басқасы болар әйтеуір. Ата-анамды ар жақтан хабарласатын, не болды, не істедің, бардың ба, сөйлестің бе, өнер академиясына 2011-де тапсырдым, түсе алмай қалдым. Сол қайтқан жоқпын, 2012-де де бардым, тағы да түсе алмадым. 2013-те бардым, тағы түсе алмай қалдым. 2014-те барған кезде сол жерде Лаки деген кісі, сенде талант бар, сенде талап бар, бірақ сен әлі мұнда дайын емессің, сен мүмкін колледжден бастайсың деп, сол колледжге мен сол кісі айттым. Сол колледжге барып тапсырып, 2014-те алан қалауымен түсіп кеттім. Күніне 1000 теңге тапсақ та соған мәз болып, мен сізге енді айтсам күлгілі естілетін шығар, бірақ қазір мысалға түріктің тағамы бар ғой, донер деген. Сол кезде донер деген нәрсе мен үшін мысалға бір үлкен болып көрінетін, соны алу қиыншылық әр адам басында болады ғой. Несмотря на все сложности, Казбек никогда не отказывался от своей мечты и приехал на прослушивание Central Asia's Got Talent, чтобы, наконец, ее осуществить. Ассаламу алейкум. Саламатсыздар. Қандай өнерің бар? Адам Ламберттің әні «What are you offering me?» Дайынсың ба? Ал, тәуекел. Если бы у нас была не золотая кнопка, а такая серебряная, вот я бы ему сразу серебряную отдал. Рахмет. В целом, все хорошо. Тембр мне понравился, только единственное, я заметила, что у вас чуть-чуть зажатый голос. Вы голос зажимаете. Но зато, когда вверх уходите фальцетом, у него очень красиво это получается. Рахмет. Я вообще поражаюсь талантом наших ребят. На самом деле, вот... Это какой-то такой, какой-то сплав вот этот всех культур. Они могут в себе вот это все совмещать. И вот получается вот такая вот картинка. Я говорю тебе «да». Я скажу «да». Рахмет. Я говорю «да». Рахмет. Я тоже говорю тебе «да». И... Рахмет. У тебя 4 «да», ты проходишь следующий тур.
Дорогие друзья, смотрите шоу Central Asia's Got Talent на нашем YouTube-канале. Конечно же, подписывайтесь, конечно, ставьте лайки, конечно, пишите комментарии. Ну и обязательно, я вас очень прошу, нажмите на колокольчик для того, чтобы не пропустить все самое интересное из мира талантов Казахстана, Узбекистана, Кыргызстана и Таджикистана.